Қазақ тілі бай тіл демекші, қазақ халқының тілінде кәдімгі қыста жауатын қардың қанша атауы барын кім біледі? Былай ешкім ойланып көрмеген сияқты. Қар-қар дейміз де қоямыз. Ал аталарымыз аспаннан жауған қарға 101 түрлі атау берген екен. Тіл байлығы деп осыны айт. Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Бұл Көркем қазақ тілі YouTube арнасы. Арнаға міндетті түрде жазылып қойыңыздар. Этнограф, жазушы Болат Бопайұлы қазақ тіліндегі қар атауының 101 түрін тізбектеп берген екен. Ендеше кеттік. Ақша қар – жаңа жауған таза қар. Ала қанат қар – бір аумаққа жауып, бір аумаққа жаумай, жерге ала түскен қар. Анжыр – қардың еріп қатуы, қарғынға аралас қатқан қарлы мұз. Боз қырау – күзгі күні тоңазудан болатын шық. Жапалақ қар – ірі түйіршікті жапырақтап жауған қар. Жалбысқы қар – ери жауған қар. Көбік қар – жерге түскенде астыңғы қабаты ери беріп, беті көпіршіген жұмсақ қар. Күпсек қар – қалың жауған ұлпа қар. Күртік қар – беті қатқан, жаяу жүргенде ақсақ ойылатын қалың қар. Қасат қар – ұзақ жатқан қалың қар. Қиыршық қар – жентектелген түйіршік қар. Қылау – ауадағы су буынан немесе салқын тұман тамшыларынан түрлі зат бетіне, ағаш бұтақтарына қонатын мұз қабаты. Қырау – суық күзде тоңазыған дымқыл ауаның бір нәрсеге қар тәрізді ағарып қонған түрі. Қырбық қар – жұқа жауған қар. Мұздақ қар – үстіне мұз торлаған көкшіл түсті, беті жылтыр сырғанақ қар. Омбы қар – ат бауырлайтын қалың қар. Сонар қар – алғаш жауған қалың қар. Сөрі қар – ерте түсіп, еремей, қыс бойы қалыңдаған, тозаң топырақ сіңіп, беті күлгін тартқан нығыз қар. Сіреу қар – ұзақ мезгіл мызғымай жатқан, аяқ бастырмас, көлік жүрісіне бөгеу қатты қалың қар. Ұлпа қар – түйіршіктері үлбіреген жеңіл үлпек қар. Үйме қар – боранды жел сырғытып, бір жерге тау төбе болып үйілген қар. Үрме қар – жел үрлеп жиынтықтанған тығыз қар. Ақ қар – жаңа жауған тап-таза қар. Құрым қар – жаңа жауған құрғақ, жұқа, жұмсақ қар. Үлпілдек қар – өте жұмсақ, үлбіреген жаңа жауған қар. Қасат қар – ұзақ жатқан, қатып қалған қалың қар. Қоқым қар – ұшқындап жауған жұқа қар. Бас қар – алғаш жауған қар. Қабыршық қар – жаңа жауған жұмсақ қар. Сүрленген қар – жел үрлеп, тығыздап тастаған және жылдар бойы еремей жатқан қар. Үлпек қар – үлпілдеп жауған жеңіл ұлпа қар. Кебіс басы қар – жұлықтан аса жауған, тобыққа таяу, кесіп батарлық қар қалыңдығын нақтылайтын халықтық өлшем. Борпылдақ қар – ақпа, сусымалы бос борпылдақ қар. Сірне қар – үйіліп жатқан қар. Мамыр қар – жұмсақ, үлбіреген қар. Сырғақ қар – үстін мұз торлаған көкшіл түсті, беті жылтыр сырғанақ қар. Тоғай бас қар – үлкен-үлкен болып жауып тұрған қар. Жылбысқа қар – ери жауған қар. Көбелек қар – ұшып жүрген көбелекке ұқсап жауған қар. Құм қар – құмдай ұсақ болып нығыз жауған қар. Боз қар – желдетіп жауған қар. Қалпақ қар – қапалақтап жауған қар. Ұйтқыма қар – боран аралас ұйтқып жауған қар. Соқыр қар – көз көрім жер көрінбей жауған қар. Шаңқан қар – аппақ болып көз шағылыстырған қар. Жазғы қар – шілде-тамыз айларында жауған қар. Бұршақ қар – жазда, күзде, көктемде бұршаққа айналып жауған мұзды қар. Бүркек қар – жаңбырға ұқсап бүркіп жауған қар. Соқыр қар – бет қаратпай жауып, жолды бекітіп тастаған қар. Көшкін қар – тау басынан төмен аққан қар. Мақта қар – ақ мақтаға ұқсаған жауған жұмсақ қар. Тоқым қар – тоқымдай болып еремей жатқан қар. Жал қар – жылқы жалындай болып үйіліп, қырланып жатқан қар. Қырлы қар – мұз болып қыры шығып жатқан қар. Ала қар – андыз-андыз болып жатқан қар. Жылмағай қар – бүкіл даланы қымтап жауған қалың қар. Қапсағай қар – өте қалың жауған қар. Шашу қар – бүрке жауған қар. Қаспақ қар – кірленіп жауған қар. Кітірлек қар – қатты аязда жауған қатты қар. Үшбу қар – ұзақ жауған қалың қар. Ақ ұлпа – баяу ғана жеңіл жауған үлпілдек қар. Ақ жорға – боранның ығына қарай жорғалап жауған қар. Қасаң қар – жауғанына біраз болған қар. Кібіртік қар – шеті еріп, қаймақ мұзға айналған қар. Толқын қар – жота-жотада тау толқын болып көрініп жатқан қар. Ширақ қар – қаңтар-ақпан айында жауған суық қар. Құрғақ қар – Жаңбыр араласпай жауған қалың, сірі таза ақ қар. Бүршік қар, бүршіктей-бүршіктей болып жауған қар. Қылаң қар, қылаулап жауған қар. Қапалақ қар, қапалақтап жауған қар. Серкебас қар, қар бүршіктері үлкен-үлкен болып жауған қар. Сулы қар, жаңбыр аралас жауған қар. Үзік қар, үзіліп-үзіліп жауған қар. Үдемелі қар, үсті-үстіне үдете жауған қар. Салқам қар, ұзақ жауған қалың қар. Ұн қар, ұнға ұқсап жауған қар. Ұнтақ қар, кішкене-кішкене ұнтақтап жауған қар. Үзбе қар, үзіліп-үзіліп жауған қар. Жапырақ қар, ұсақ жапырақтап жауған қар. Жай қар, қалыпты жауып тұрған қар. Наурыздың ақша қары, наурыз айында жауған қар. Ақуыз қар, наурызда күн мен түн теңелгенде жауған қар. Сілбі қар, баяу ери жауған сулы қар. Қылау қар, қылаулап жауған қар. Шеге қар, шеге болып қатып жатқан қар. Көбе қар, жерде жатқан қардың жиегі ери бастағанда қар көбісі сөгілді дейді. Тоғанақ қар, жиналған қар қалдықтары. Тұманды қар, тұманды күні жауған қар. Көбең қар, үлпілдеп мамық сынды жауған қар. Қат-қат қар, көне жаңа болып қосылып үсті-үстіне қатталып жатқан қар. Таңдай қар, таңдай-таңдай болып жиырылып жатқан қар. Сандық қар, сандық-сандық болып жиылып қалған қар. Тау қар, таудай болып үйілген қар. Ақ сауыт қар, қардың қатқан түні ақ сауыт қар деп атайды. Кемік қар, қардың көбесі сөгіліп шеті жемірілген түрін кемік қар дейді. Қанылтыр қар, қар жазғытұрым еритін кезде алдымен жұқарып қанылтырланады. Сол жылтыр мұздаққа айналған қатты қарды қанылтыр қар деп атайды. Ақ көрпе қар, бүкіл даланы біркелкі қымтап тастаған қарды ақ көрпе қар деп атайды. Жар қар, тау мен жыра, терең сайларға боран мен жел айдап жарға айналдырып тастаған қарды жар қар дейді. Жалақ қар, анда-мұнда жалақтап қалған қарды жалақ қар деп атайды. Жолым қар, тауда, етекте, ойда, қырда жолақтанып жатқан қарды жолым қар деп атайды. Осымен қардың 101 атауын айтып өттік. Қазақ тілінде қар атауының мұнан да көп түрі бар болуы мүмкін. Бізге белгілі болғандары осы ғана. Егер де бұл ақпарат ұнаған болса, лайк басамыз, пікір жазамыз, айналамызбен бөлісеміз дегендей, және де Көркем қазақ тілі YouTube арнасына міндетті түрде жазыламыз. Қош, сау саламатта болайық.